Өзгеде ақпарат, Қарақия ауданы Құрық ауылында ауылішілік автомобиль жолдарының құрылысы басталды. Яғни биыл бірінші кезең бойынша 4 көшеге 3,5 шақырым тас жол төселетін болады. Ал келер жылы тағы 5 көшеге 3,5 шақырым асфальт төселсе. Жоба бойынша салынатын жолдың жалпы ұзындығы 7,1 шақырымды құрамақ. Қазіргі таңда шебін тастар жайылып, арнайы техникамен нығыздалып, су шашу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Мамыр айының ортасында басталған құрылыс жұмыстары шілденің соңына дейін аяқталмақ. Бірінші 8 метр земле полотнаны шығарып алып, грейдермен грейдерлеп, геодезистермен атып, биіктігін шығарып дегендей. Сосын 7 метр 20 сантиметр погесіміз бар. Оны төсеп, тағы катогын басып, суын шашып. Сосын қазір көріп тұрғанымыздай тағы 6 метр 60 сантиметр шебініміз бар. Оның бәрі бітіп тұр. Қазір катогын басып, асфальтқа дайындап жатыр. Келесі жылға енді Сәтбаев, Мәметов, Автобазы деген көшелеріміз бар. Біздің ауылға жол салып атқанына қуаныштымыз. Бастағанға 2 демалыс болды. Ауыл болып қуанып жатырмыз. Әкімшіліктегі аппараттарына рахметімізді айтамыз.